I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Мен Ерекеш, менің арнама қош келдіңдер. От души лайктарың басып отырыңдар, тіркеліп отырыңдар, комментарий жазып отырыңдар, достар. Менің арнама жаңадан келгендер болса, қызыл кнопканы басып кетіңдер, подписаться деген, достар. Достар, мен бүгін, короче, кешегі шығарған мен 100%, 1 миллион шындық деген взлом Free Fire бар еді, кеше шығарған видеом. Соны қалай істеу керек екенін көрсетемін, достар, бүгін. Көп подписчиктердің сұрауы бойынша, көбісін түсінбей жатсыздар бұны қалай алу керек екенін, достар. Кешегі просмотр, кешегі лайкқа от души ризамын, достар. Аллаға шүкір, 1000 подписчикке жеттім. Сіздердің арқаларыңызда. Бірінші Алланың арқасы, екінші сіздердің арқаларыңызда, достар. Көп көп рахметімді айтамын сіздерге. Сол себепті, достар, сіздер 300 лайк жинап тастағансыздар от души. Сол себепті, достар, мен де неге видео шығармасқа дедім, өзім подписчиктерім түсінбесе дедім, соған, достар. Взломды қалай алу керек екенін көрсетемін бүгін сіздерге. Көбісіңіз білмей жатыр екенсіз. Сол себепті, достар, бүйтеміз. Мен осы видеоның ссылкасына қалдырып кетемін, кешегі ссылканы, короче, генератордың. Міне, ой, введите запрос, Хромеге кіресіздер, Гуглға болсын, любойына. Одан кейін мына не істейсіздер? Міне, сайтты қойып жібересіздер ссылкасын. Сразу кіргізіп жібереді, достар. Міне. Одан кейін былай ағыстырасыздар. Diamond генератор деген басасыздар, достар. Diamond генератор деген басасыздар, міне. Одан кейін сізді кіргізіп жібереді былай. Осылай. Мына жерге қанша кристалл керек, соншаны жазасыздар. DJ Antoine. My name is MC. Мен мысалы 25 мың кристалл деймін, достар. Rock the building tonight. Міне. Генератор басасыздар. One, two. Одан кейін мына өздеріңіз никтарыңызды жазасыздар. Менің нигім мысалы Ерекеш. Еф, міне. Міне. Ерекеш. Одан кейін сендерге телефондан Android болса, iOS болса, өздеріңіздің қалаған нелеріңізді қоясыздар. Міне, менікі Android. Continue басасыздар. Одан кейін, міне, достар, кристалл барып жатыр, міне. Кристалл барғанда осыны загрузка болады, міне. До конца 25 мың кристалл болғанша. Міне. Бүкіл регионға барып жатыр, міне. Леонард, Триет, Фирихазер, бәріне барып жатыр, достар, міне. Бүкіл регионға істейді бұл. Тек өзінің жақсы істейтін регионы Индия, достар. Міне, достар, до конца загрузка болғанын күтесіздер. Егер әлі де түсінбей жатсаңыздар, достар, мен ВК парақшам, ВК парақша, ВК группама жазыңыздар, ВК личкама жазудың керегі жоқ, достар, ол жаққа ответ қайтармаймын. Только ВК группама жазыңдар, сообществома тіркеліп, сол жерде шығып отырады. Одан кейін, міне, verify деген басасыздар, достар. Көбісіңіз осы жерін түсінбейсіздер сіздер, міне. Міне, мынандай ойындар тұрады, достар. Осы ойындарды қалай істеу керек, міне. Free деген басасыздар. Tap to install деген басасыздар. Ойындарды установка жасамайсыз, достар. Міне. Міне, start quiz деп тұр. Осыны басасыздар, міне. Міне, автоматически түрде кіріп кетті, міне. UCRS деген көрдіңіздер ғой, 981 көрдіңіздер. Істеп тұр, достар, міне. Одан кейін шығып кетесіздер. Потом, міне, екінші ойынға кіресіздер да, бұны да tap to install дейсіздер. Міне. Бұл жерде start quiz басасыздар, міне. Міне, достар. Бұл жерде істеп тұр, міне, көрдіңіздер. UCRS 1010, 1016, 1028 көрдіңіздер. Одан кейін қайтадан шығып кетесіздер бұл сайттан да. Одан кейін үшіншісіне кіресіздер, міне. Бұл жерде tap to install, өйстіп кете бересіздер, достар, ойындарды, міне. Start quiz, міне. Міне, көрдіңіздер. UCRS, міне, 838 істеп тұр, достар, міне. Одан кейін ең соңғысына кіресіздер да, free деген басасыздар. Бұда да tap to install басасыздар. Міне. Start quiz деген тұрады, осыны басасыздар. Міне, бұда да істеп тұр, міне. 837, 834 кристалл келеді, өйстіп, достар. Бұның бәрі 25 мың кристаллға барған кезде, 25 мыңға дейін мысалға барған кезде сан істейді бұл, достар. Достар, осымен, міне, бітті. Бір айдан немесе бір апта келеді кристалл. Бір аптада, бір айда. Күтіңіздер, бұл ешқандай кликбейт емес, 100% істейді, достар, бұл сайт. Басқа сайттарды білмеймін, бірақ осы сайтқа сенемін мен, достар. Тағы да ескертемін, достар, бұны өздеріңіз шынайы донат құйылған аккаунттарыңызбен жасамаңыздар, взлом бан береді. Тек өздеріңіздің былай новый аккаунт ашып, бомж аккаунттарыңызды істеңіздер. Кейін жаңа аккаунт, өздеріңіздің новый донат құйылған аккаунттарыңызға өздеріңіздің подарок жібере саласыздар, достар. Сыйсыла келгеннен кейін. Сіздер сіздерге ескерттім от души. Достар, егер түсіндірдім деген ойдамын, көмегім тиді деген ойдамын. Сол үшін лайктарын басып кетіңдер. Ал егер түсінбегендеріңіз болса, менің ВК группама тіркеліп кетіңіздер, описаниеда болады, достар. Давайте, сіздермен болған Ерекеш арнасы, от души. Алла разы болсын.